Бүгін Душанбеде премьер-министр Бақытжан Сағынтаев Шанхай ынтымақтастық ұйымы үкімет басшылары кеңесінің 17-ші отырысына қатысты. Алқалы жиында Қытай, Ресей, Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан премьерлері мен Үндістан және Пәкістанның сыртқы істер министрлері бас қосты. Отырыс әдеттегідей екі форматта өтті. Оның біріншісінде жаһан экономикасының заманауи даму үлгісі талқыға тасталды. Ал екінші дөңгелек үстел форматында өткен басқосуда көп жақты сауда экономикалық серіктестіктің жай-күйі қаралды. Сондай-ақ қатысушылар киберқауіпсіздік, лаңкестік тақырыбындағы маңызды мәселелерді көтерді. Қазақстандық делегация цифрландыру саласы бойынша тәжірибе алмасып, инвестиция және электронды сауда бойынша серіктестікті нығайту бастамасын ұсынды. Жиын қорытындысы бойынша бірқатар маңызды құжатқа қол қойылды.